егов мобайл мобильді қосымшасын орнатқаннан кейін авторизациялау үшін келесі авторизация қадамдарынан өту керек. Рұқсат ету түймесін басу арқылы хабарландыруларды жіберуге рұқсат беріңіз. Жоғарғы сол жақ бұрышта кіру, тіркелу батырмасын басып, пайда болған терезеде жаңа электрондық цифрлық қолтаңбаны шығаруы опциясын таңдау керек. Ашылған бетте кіру батырмасын басыңыз. Жаңа бетте телефон нөмірін енгізіп, алынған смстен тексеру кодын енгізіңіз. Келесі бетте камераға рұқсат беру арқылы бейне сәйкестендіруден өтіңіз. Бейне сәйкестендіруден сәтті өткен соң, егов мобайлға жеке куәлік деректері мен телефон нөміріне қолжетімділікке рұқсат етіңіз. Ашылған бетте электрондық цифрлық қолтаңбаға пароль ойлап табыңыз немесе ұсынылған парольді қолданыңыз. Жалғастыру батырмасын басу арқылы ашылған бетте бар электрондық цифрлық қолтаңбаны құрылғының таңбалы пин кодына және сіздің құрылғының кіріктірілген биометриясына байланыстырыңыз. Авторизациядан өткеннен кейін әлеуметтік әмиян батырмасын басу арқылы әлеуметтік әмиян қызметіне өтеміз. Ыстық тамақ алу үшін ата-ана әлеуметтік әмиянның басты бетінде ыстық тамақ бөліміне өтуі керек. Ашылған бетте ата-ана барлық тегін тамақтану ваучерлерін көреді. Ата-ана баласының аты жазылған ваучерді басу арқылы таңдап, ашылған бетте ваучер туралы барлық ақпарат көрсетіледі. Содан кейін ата-ана ваучерді белсендіру үшін ваучерді іске қосу батырмасын басады. Ваучер сәтті іске қосылды. Жасалған QR кодты ата-ана тегін ыстық тамақ алу үшін бөлісу түймесін басу арқылы баласына жібереді. Ваучер іске қосылғаннан кейін ата-ана ыстық тамақтың қандай жолмен берілетінін көре алады. Биометриялық сәйкестендіру арқылы бет бейне, алақан немесе QR кодты немесе көлік картасы бойынша. Сондай-ақ ата-ана ыстық тамақ алу тарихын көре алады және бағалау арқылы фото бейнені бекіту мүмкіндігімен пікір қалдыра алады. Төмен бағалау кезінде өтінішке жіберу батырмасын басу арқылы уәкілетті мемлекеттік органға электрондық өтініш жіберу мүмкіндігі бар.